Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ресми сапармен Италияға барды. Қазақстан президентінің Рим әуежайынан құрмет қарауылмен бірге Италияның қорғаныс министрі Гвидо Крузетта, Рим папасының өкілі Франческо Каналини қарсы алды. Енді бүгін Қасым Жомарт Тоқаев Италия президенті Серджо Маттарелламен, премьер-министр Джорджо Мелонимен келіссөздер жүргізеді. Сонымен қатар президент Қазақстан-Италия инвестициялық дөңгелек үстеліне қатысып, бірқатар ірі компания басшыларымен кездесулер өткізеді. Деп жоспарланып отыр. Ал қаңтардың 19-ы күні Қазақстан президенті Ватиканда Рим папасы Франциск пен кездеседі.